Мәдени жаңалық. Бүгін жазушы, ақын, тілтанушы, саясаткер Олжас Сүлейменовтың туған күні. Қазақстанның еңбек ері биыл 85 жасқа толып отыр. Мерейлі датаға орай республикалық және халықаралық көлемде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Дәл қазір Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрында өтіп жатқан кешке әріптесім Қайрат Советбекұлы барған еді. Қазір студиямен тікелей қосылуға дайын. Қайрат, сөз өзіңде. Я өмір, біз дәл қазір Абай атындағы опера және балет театрындамыз. Бұл жерде Олжас Омарұлының шығармашылығына арналған кеш өтіп жатыр. Кешке ақын жазушылар, қоғам қайраткерлері, қаланың игі жақсылары қатысуда. Кештің басында сөз алған Серік Құсайынов қала әкімі Бақытжан Әбдірұлының құттықтауын жеткізді. Сіздің жырларыңыз қазақ халқының сан ғасырлық мұны мен қуанышын, танымы мен тарихын әлем жұртшылығына поэзия тілімен таныстырған мәдени рухани құбылыс болды. Шын жүректен құттықтай отырып, зор шығармашылық табыс, қажымас қайрат, ұзақ ғұмыр тілеймін. Ізгі ниетпен Алматы қаласының әкімі Бақытжан Әбдірұлы Сағынтаев. Өткен ғасырдың елеулі тұлғасы болған, бүгінгінің қайраткері болып отырған азаматтың шығармашылығы лирикадан бастап, саясатқа, туған жердің топырағынан бастау алып, әлемдік деңгейдегі проблемаларды қамтиды. Олжастың мынау қазақ халқының ұлтының семей қасіретінен зардап шегіп жатқан кезде соған мынау кеудесімен амбразураны жапқан матросы құсап келіп, аждаханың аузына кеудесін тосып, соны қорған болып қалуының өзі, полигонның жабылуына тікелей ықпал етіп, әсер етуінің өзі. Бұл енді жанкешті, жанқиярлық және жүрек жұтқан ерлік болды. Айта кету керек, сонымен қатар Олжас Омарұлы төрт мемлекеттің аумағында орналасқан полигонның жабылуына өз үлесін қосқан. Құрметті көрермен, шара барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып өтіп жатыр. Келген қонақтар маска тағып, санитайзерлермен қолданып арақашықтықты сақтап отыр. Өмір, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Жақсы, рахмет. Студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Қайрат Советбекұлы болатын.